алейкум, кеш шарық, ардақты мұсылман бауырлар қарындастар бүгінгі ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын міне оразаның тағыда да артқа қалдырып баршамыз алланың берген ризықын ауыздарымызға салып шүкір етіп дұға етіп елімізге отбасымызға дұға етіп бүгінгі ашқан ауызашардағы дұғаларыңыз қабыл болсын алла тағаланың ең жақсы күндері адамзатқа берген ең ұлы сәттерін бастарыңыздан өткізіп жатырсыздар сондықтан осы күндерде біздің жібек жолы арнамызда әдеттегідей үлкен оразаң қабыл болсын деп ораза қабыл болсын деген ұлы жоба осы жобада біздің рухани кемелденіп жақсылыққа жетіп бір игілікті үйреніп мүмкін бір қасиетіміз жақпаған амалымыз болса оны тастап игілікке бет бұруға себепші болған осы жібек жолы арнасына алғыс айта келе бүгінгі хабарымызды бастаймыз тақырыбымыз көркем мінез жанның айнасы ораза бұл мінезді тәрбиелеген ұлы құлшылық болады осы құлшылықтың дәрежесі сауабы мәртебесі артуы тіккелей көркем мінезімізге байланысты болады сондықтан бүгінгі хабарға әдеттегідей белсенді болуға шақырамын сіздерді өздеріңіз экранда көріп отырған телефондарға студияға қоңырау шалу WhatsApp арқылы сауал жолдасаңыздар болады кешелі бер өте көп сауалдар келді студияның телефонына дамыл болмады енді біздікі тікелей эфирде жарты сағат болғандықтан кешірім сұраймыз біраз сауақдарыңызға жауап бере алмадық Өкін, ө, кейінгі жауас, ө, қойылған сауалдарыңызға әлеуметтік желі арқылы қосымша өзім жауап бере жатармыз жалпы дінді айттық мұхаммед пайғамбардың жолған, жолданған кездегі ең бірінші миссиясы иман аллаға жалғыздықты сенім нанымды алып келген болса сонымен бірге көркем мінезді қадап тұрып айтты өйткені имандылықтың бастауы тікелей сол көркем мінезге байланысты сол барша әлемге нұр болып келген мұхаммед пайғамбардың жүзінен күлкі кетпеген еді жүзінен жымиған нұр кетпеген еді бірақ жүрегінде үмметтің қамы сізбен біздің келешегімізді уайым бар еді бірақ десе де жүзінде күлкі бар еді жүзінде мейірім бар еді біздікіндей кейбір мұсылмандарымыздай қабағын шытып әрбір нәрсеге зіркілдеп ұрысу түбегейлі табиғатында болмаған алла тағаланың өзі құранда Ва «Мен сені барша әлемге рақым етіп жібердім деген кезде Ва сен мінезді кемелден... Ке, жақсы мінезді одан ары қарай кемелдендірушісің деген екен адамның мінезі тәрбиеленеді абай хакім бабамыз жақсы айтады хакім абай атамыз а, қолымда билік болса қолымда билік болса мінезі өзгермейді деген адамның тілін кесер бұл деген сөз шын мәнінде туа біткен мінез бар бірақ сол мінезді тәрбиелеп өзін жақсағы бағыттап сол үшін үйреніп жақсыларға талпыну сол мінезді тәрбиелеу ауыздықтау болады екен кезінде бір әке баласымен келе жатып атасы атасына жолықтарды. шөулеп жолға шығады Шөйлеп жүріп келе жатқанда бала немере атасынан мына сөз сұраған екен ата адамның жақсы болмағы неден деп сұраған екен сонда ақсақал немересіне жақсы сөз айтты адамның жақсы болмағы оның бағатын нәпсі деген екі адамда қасқыр болады деді сол нәпсі қасқыр сияқты сіз бізді талайды деді сонда біреуі ол қасқырдың жақсылыққа бағыттайды нәпсің біреуі жамандыққа итереді деді сонда ең соңында бала сұрады қайсысы жеңеді деді қайсысына көп көңіл бұрсаң қайсысын көп бақсаң қайсысына көп икемденсең сол жеңіске жетеді деді сондықтан іштегі нәпсімізді тәрбиелейтін осы бір оразаның күнінде құрметті ағайындар ораза ұстау менен бірге мінезімізді кемелдендіріп бір жақсылық қасиетті үйреніп жүзіміздегі бір жылылықты таныту бүгінде өте керек болған нәрсе біздің қазаққа көңіл жетпей жатыр біздің қазаққа мейірім жетпей жатыр біздің қа қазаққа жаным бауырым қалайсың деген сөз жетпей жатыр мына ораза тікелей соны тәрбиелейтін уақыт соған келетін уақыт сондықтан бір бірімізге мейірімдік танытқан кешірім рақымдық ар ұят намыс осының барлығы бір ғана тұғырға байланады ол көркем мінезге байланады кезінде біздің жолын ұстап жолын жолдап жүрген имам ағзам ұлы имамымыздан сұраған екен көркем мінезді жинақтап бір сөзбен айтуға қалай болады деген екен қалай көркем мінезді бір сөзбен жинақтап айтуға болады дегенде айтқан жақсы сөзі бар екен таркуллә әзіп, ашуды тый деген екен тіпті көрдіңіз ба ашуға ие болудың өзіне мінездің қатысы бар сондықтан сол туа біткен мінезді тәрбиелеу үшін құран түскен сіз бен бізге ата бабамыз соны тәлім қылған өмірімізге жол қылған ата ана бабамыз бізге бағыт берген дәстүрді үйреткен сенім нанымызды бекіткен сонда ғана сіздің мінезіңіз ауыздықтанылады кезінде мұхаммед пайғамбардың жұбайы айнаға қарап айтқан жақсы сөзі бар екен айнаға былай қарады айнаға былай қарады өзіне сондай жақсы қарап риза болды да құдайым деді сен мені сондай әдемі қылып жараттың ішкі дүниемді яғни мінезімді де осындай көркем қылшы деген екен сол үшін ардақты мұсылман бауырлар сіз бен біз мінезімізді жақсылыққа тәрбиелеуіміз керек өзімізді өзгертіп қандай да бір қаталдығымыз іштегі қатып қалған нәрсемізді жібітетін нәрсені осы ораза кезінде су соған кітаптарды оқу арқылы ата бабамыздың қатыгездігі емес қаталдық емес мейірімділікке мән бергендігі нақ айтылған сол үшін діннің өзі ислам деген сөздің өзі ислах мойынсұну бірнеше мағына береді сәлеметтік амандық соның ішінде көркем мінез деген жақсы қа мағына береді сол үшін ағайындардың ішінде бауырмашылдық ішінде көрші қолаңмен ел мен жұртпен үлкен мен кішімен бізге жетпей тұрған нәрсе көркем мінезді шыңдап кемелдендіру ардақты мұсылмандар бізде тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз жібек жолы арнасы қосылу болса алдарыңызда көрініп тұрған студияның тікелей телефоны және whatsapp желісіне келген сауалдар бар соған уақыт бөлейік біраз сауалдар келіп түсті көркем мінезді болу үшін тек қана үнсіз жүру керек пе дейді көркем мінез болу деген сөз үндемей жүре беру деген сөз емес басыңды ұрса екінші басыңды тосып бір көзіңді ойып алса екінші көзіңді беріп құлағыңды кесіп алса мұрныңды кесіп беру шарт емес көркем мінез деген сөз таркул адап ашуды бағындыру ақылға мойын ұсыну имандылықты алға қою оразаның өзі сол емес пе біреу сізді ұрса бастаса мен оразамын мен оразамын деп бұрылып кетіп қал дейді осы керек бізге яғни біреу сізді ұрсып тұрса мен оразамын деп онымен жағаласпаңыз деп айтылған сондықтан кезінде кезінде пайғамбарымыз мұхаммад алейхи абу әбу бәкірмен отырған сәт екен сол сәтте бір адам келіп пайғамбардың атын мұхаммед емес басқа атпен сол атқа ұқсас мазақ болатын мақталған бесе, Мухаммед емес мұхаммедті аударсаңыз мақталған болады мүзәммәм яғни аяққа тапталған ей аяққа тапталған деп сол атпен қайырылыпты сонда қасында тұрған абу бәкір құлағым бүйтіп келіп бұл қалай айтып тұрсың деп ашуланған кезде пайғамбарымыз сала а бұл бізді айтып тұрған мен айтып тұрған жоқ деген екен неге бұл мен құдай атымды мақталған деп қоятын болса қазақ айтпақшы итке теңеліп тоныңды битке салма деген бүгіндегі жауапты берген екен сол үшін неге бүйтіп айттың тіпті бізде қазір жастарда әсіресе мен естіп отқан жастарға қайырылғым келеді да сол бізге біреу бүйтіп сәл теріс қарса не қарайсың деп өзі барып ұрынып өзі барып дауға шақыратын кездеріміз жиі кездеседі сонда біздің мұсылмандығымыз мінезіміз құлшылығымыз ғибадатымыз кейде құлшылық орнынан шыққан адамдардың өзінің аузынан осындай нәрсе шығады мешітте оны үйретпейді ғой мешітте тәрбие ұлағат қайда кезінде біз тәуелсіздікті алған кезде көп азаматтар аттарын аттарын өзгертіп бастады Мінің осыған кәсі тағы келім. соның ноның бізге студияға бірінші бірініқо келген екен ассалаумалейкм эфирдесіз Сәлеметсіз бе Сәлеметсіз бе. ораза қабыл болсын. Ораза қабыл болсын мен ә. құдай-тамақта араз болып жүрген туыстар келме ол құран араздасып жүрген бауырлар құран оқуға келмесе құран қабыл болады бірақ сол астың өзінің бір әдебі бар барып бізде ана құдайға асқа шақырған кезде қонаққа шақырғанда келіп кет деп шақырғанымыз бар мен көп жыл бұрын бала кезімде бізде бала кезімізде өскенде аталар құдайға асқа шақырат. сосын үйдің баласы ретінде жібереді көршілерді шақырып кел бұны мен өзімнің тәжірибемнен өткен нәрсені сіздерге айтып беремін қызық бір үйдің есігін қақтым менің атам сізді шақырып жатыр келіп құдай тамақтан ет жеп кетсін деп айтты дедім сөйткем ақсақал мені қолын тартып сол кезде бес алты жас шамам қолымнан тартып тоқта деді кімнің баласысың деді бәленбай ақсақалдың баласымын жақсы сен қалай айттың деді келіп ет жеп кет деп айттың ба деді иә деді екінші олай айтушы болма балам деді келіп кет деген сөз айтпа деді мына ә, бір сөз бар ғой ә, біздің жұмыс сізді шақыру сіздің жұмыс келмеу деген бұл енді орысша айтылады көбінесе сонда жаңағы сен сондай қылып шақырасың мен келмеуге мәжбүр боламыз жаңағы араздасқан адамды шақырғанда бүйтіп төбесінен әй бала деп шақырмай кішкене төмен түсіріп шақырыңыздар Ә, келесіз ба қателік бізден болыпты десеңіз бізде анандай бір тәкаппарлық бар, бар төбемізден шығып алады деп жоқ төбеңе шықпайды төбеңізге сіз өзіңізде шығармайсыз сондықтан мейірім танытыңыз келсін бұл өмір тәкаппарлық көрсетіп мінез көрсетіп қабағын шытып, сіз бен біз үлкен кісілер қабағымыз чытсақ, біздің артымызда келе жатқан жас ұрпақ мүлде араласудан кетеді бармасаң келмесең жат боласың деген атамыз қазақ сөз сөзі бұл әр қазаққа ұлағат болу керек бармасаң келмесең жат боласың дейді сол үшін барғанда да сынап мінеп ыдыс аяғын қарап неге мынаны жумайсыңдар неге мынаны ауыстырмайсыңдар деп шұқымастан жақсы сөз танытып игі сөз танытқан болмай ма кезінде мұхаммед пайғамбарымыздың өзі ата бабаларымыздың өзі біреудің кемістігін көрсе де үндемей кетеді екен үндемей сынамай кетеді екен бір қызық оқиға есіме түсті бір күні мұхаммед пайғамбарға бір адам жүзім алып келіп береді жүзім алып келіп береді пайғамбардың қасында көп адамдар тұреді пайғамбар алып жейді біреуін тістейді жымияды жеген кезде жүзімді алып келген кісі ол да жымиып тұрады жей береді жымиып тұра береді жей береді жем содан кейін бұл кісі кетеді кеткеннен кейін қасында тұрған сахабалар пайғамбарға қайрылады ей алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам сіз бір кегенде, бізге сыйлық әкелгенде бізге таратпайыншы өзіңіз жемеуші едіңіз сіз бүгін бір жүзім бізге бермей қойдыңыз неге бұлай жасадыңыз дегенде керемет оқиға болған екен сөйтсе пайғамбарымыз айтыпты бұл сахабаның алып келген жүзімі шикеді. Шикеді. шикі еді шикі еді шикі болғандықтан мен сіздерге берсем сендер тфу ашты деп тастай салатын едіңдер ал бұл кісі мені шын ниетімен күлімсіреп қарады сондықтан мен оның көңіліне қаяу түспесін деп күліп жей бердім сіздерге бермедім деді тура сол сияқты мейірімділік бұл осыдан басталады бізде тағы қоңырау бар ассалаумағалейкум студияда тыңдап тұрмыз сізді асалаалейкум нұрлақаай жақсы рахмет алла разы болсын сізді бөргенің, өте қуаныштымын, өте, қуаныштымын. Өте, нақша, имам, сізде болынкөрген қтымын болып ә, баламның есімін ханзада деп қойғанмын ғо осы есімді мен дұрыс қойдым ба ба кейде ойланып қаламын өзімше азан шақырып кәдімгі ата өте жақсы өте жақсы ханзада болсын әр бала ханзада болуға лайықты әумин ханзада болсын сол ханзада ғылып тәрбиелеңіз мінезін қалыптастырыңыз ата баба дәстүрін үйретіңіз жеті атасын үйретіңіз жаратқан алланы танысын әке шешені сыйлау қағидасын білсін шын мәнінде қазақтың ханзадасы болсын солай тәрбиелеңіз бірақ біздің атымыз кейбір кезде мен жаңа сөздің басында айттым қазір айтам деп сол кезде бізде атымызды ибн әл ә, немесе ә, мұхаммед арабша аттарға құмар болдық Дұрыста шығар тіпті бала кезде туылғаннан қойса сөзім жоқ еді өзінің ата қойған атын өзгертіп еліктетіп бастадық біз жақсы шығар бірақ құрметті ағайындар сол мұхаммед деп қойған атыңызды сол ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бойыңызға қандай қасиеті бар бір қарындасым маған мешітке келіп атымды өзгертемін деді иә атың қандай аты қазақша ат еді жақсы бір аналарымыздың аты бірақ мен айша деп қоямын деді содан кейін уже егде кісі қарындас біраз мен не қыласыз оны өзгертіп өзіңіздің атыңыз жоқ өзіме ұнамайды айша деген анамыздың қай қасиеті бойыңызда бар айтыңызшы жоқ ешқайсысы ал енді не қыласыз атыңызды атыңыздың күшті болуы затқа рөл ойнамайды атыңыздың біреуге еліктетуі сізді ол адамның өмірін кешпейсіз бәрібір сондықтан сіз талпыныңыз сол жолда болыңыз бабаларымыздың жолыменен алланың ақ жолымен жүріңіз міне ораза осы кезде тәрбиелеп өзіңізді өзгертсеңіз сол ұлағатты іс болады келесі бізге whatsapp желісіне құрметті көрермендер ә, тікелей эфирдеміз сауалдарыңыз болса қоя отырыңыздар маған қоңырау болса айтады дыбыс режиссерлар және ватсапта біраз сауалдар келген екен соған келесінен оқып өтейін кейде өмір болған соң ашуланып қалатын кезіміз болады біреуге ренжиміз қалай сабырға шақырсақ болады пайғамбарымыз мұхаммад алейхи бізге жақсы үйретті ашуы келген адам тұрып тұрса деді отырсын деді отырғанда ашуы басылмаса жатсын деді дәрет алсын намаз оқысын деді өйткені ашу ыза ыза ол от от ол ашуды өтіп үлкен арты апатқа барады мен қызмет бабымен жиі кезде ә, темір тордың ар жағына тоғытылған азаматтарға барып кездесу өткізетін едім сол кезде абақтыға түскен бауырларымыздың көпшілігінен сұрадым қай баппен сотталдыңыз қай баппен жауапқа тартылдыңыз десем сондағы басым көпшілігі бір ауыз сөз басынан асырмағандар екен бір азамат айтады анау мені сөйлеп қойып еді боқтап қойып еді неге боқтадың деп пышақ ала жүгірдім қолымды ала жүгірдім ұрдым ол өлді мені соттап жіберді түрменің ішіне түстім деді сондағы бір ауыз сөзді елемей ақ қойса едім онда қалып еді деді сондықтан ашу келген кезде кезінде төрт халифтан кейінгі бесінші халиф саналған омар деген әбділазиз патша өткен сол омар мешіттің ішінде түнде жендеттермен намаз оқиын деп келе жатса ұйықтап жатқан бір арабтың адың аяғын басып кетеді үлкен салмақты кісі болған аяғы басқанда анандай жәнді жеріне батқан екен ей ә, есексің ба аяғыңа қарап жүрмейсің ба деп айғайлап жіберген екен әлгі ұйықтаған кісі сонда патшаға солай сөйлеп тұрған кезде жендеттер қылыштарын шығара салып сен қалай қалай сөйлеп тұрсың патшаға деген кезде тоқтаңдар деді тоқтаңдар деп қылыштарын қынға салдырды да былай деді бұл менен есексің ба деп сұрап тұр мен бұған жауап берем, мен омармын деді де ары қарай кете берді мен бәленбай патшамын қазір бүйтіп бі, жіберейін ба сөйтіп жіберейін ба деген жоқ сіз менен сұрап тұрсыз есексің ба деп мен есек емеспін омармын деп жауап қайтарды міне сол құрметті ағайындар сондықтан сабыр түбі қазақ айтады сары дейді бізге студияға және қоңырау бар ассалаумағалейкум алло Ассаламу алейкум, айтыңыз Ассаламу алейкум. ассалам. қай жерден қоңырау шалып тұрсыз түркістан облысы қазығұрт ауданынан тамаша тамаша айтыңыз сауалыңызды осн айтып өтсеңіз осыр айтып өтсеңіз қысқа түрде сәл естимам тағы да қайталаңызшы сауалңыздыдұғаға қабыл болуың негізгі шарттарын айтып өтсеңіз дұғаның ба иә иә дұғаы жақсы дұғалардың дұғаның ең бірінші қабыл болуының шарты дұға жүректен шығу керек біздің қолымыз былай көзіміз басқа жақта жүрегіміз екінші жағында ойымыз басқа жақта осы нәрселер бір жерге жиналмаса сіздің дұғаңыз деп өтеді бірақ біліңіз дұға сол сәтінде қабыл болмаса оның төрт ережесі бар ол кейін қабыл болады сәл кешігіп келеді кешігіп келмесе басыңызда сіз сұраған нәрседен одан да жақсы нәрсені береді алла тағала мысалы сіз қыз сұрап жатрсыз немесе ұл сұрап жатсың бірақ алла білет сізге ұл емес қыз қайырлы деп сізге қыз береді кейін жақсылықты сен қыздан көретініңді да алла білет сондықтан сіз ұл сұрадыңыз бірақ құдай сізге одан жақсысын қызын береді яғни сіз сұрағандан басқа нәрсе береді үшінші ережесі бар ол қандай ереже сіз сұраған нәрсеге алмайсыз бірақ басыңызға бір қайғы келейін деп тұр сол қайғы сіздің дұғаңызбен кері қайтады ол тоқтайды және бесіншісі төртіншісі соңғысы ол алла қияметке қалдырады сондықтан дұға қабыл болу үшін және пайғамбарымыз бір ереже үйретті Ө... Ө... Ма, өзің аа жақсы көрген нәрсені біреуге тіле деді Яни мен бай болайын мен жарылқайын мен күшті болайын менің бала шағам аман болсын десеңіз сіз жақсылыққа жете алмайсыз жетсеңіз де өте қиын жетесіз Проблемалар мен түйсіктермен уайымдермен жетесіз мүмкін жетпейді де қалуыңыз мүмкін Жүйкеңізді көтер алмау мүмкін ал енді көп кетілесен, біздің ата бабамыз қазақ халқы көпке берсін елге берсін халқым бай болсын халқым тыныш болсын десе сіздің үйіңізде тыныштық болады ал енді елдің ішінде боран алай дүлей болса сіздің үйіңізде де береке қоймас сондықтан дұғаның қабыл болуының ең жақсы шарты біреуге тілеңіз одан кейін көрші қолаңға тілеңіз танитын адамдарға тілеңіздер мысалы көп маған әлеуметтік жерде жиі жазған кезде бауырым ішімдікке салынды немесе ойын құмар болды деген кезде бір сұрақ сұраймын сіз сол өздеріңіз соған дұға қыласыздар ма десем иә иә дұға қыламыз дейді жоқ олай болмайды сіз өзіңіз тұрып түнделетіп дұға қылып па едіңіз күнделетіп жоқ олай жасаған жоқпын дейд егер сіз жасамасаңыз біреудің дұғасы қалай өтеді бауыр болп сен жасамасаң айдаладағы біреудің дұғасы қалай өтеді сондықтан бір бірімізге дұғашымыз ал енді сол бауырыңызға дұға өту үшін өзіңіздің дұғаңыз қабыл болу үшін көршіге ағайынға тілеңіз пайғамбарымыздың жақсы бір сөзі бар өзі тоқ отырып көршісі аш отырған мұсылман емес деді мұсылман емессің деді көршің ас болса жақсы көрші сен араласқан көрші сыйласқан көрші деген жоқ кім болса ол болсын ол аш болса сен мұсылман емессің деді сондықтан осы оразада бір сорпаны пісірсеңіз суын көбірек қып қойып көршілермен бөлісіңіздер ол ішеді ішпейді ұнайды ұнамайды ол екінші мәселе бірақ жақсы сөз жақсы ниет біз көрсете білуіміз керек мына мінез дін осы мінездің үстінде қалыптасқан адам өзінің құдайға қанша жақын екенін білгісі келсе онда мінезіне қарасын дейді қаншалықты мінезің мамыражай қаншалық мінезің елге жағымды болса сонша сен құдайға жақынсың алтын ереже бар осы алтын ережені әр қазақ білу керек деп естимін сіз не мерімді, мейірімді ғұрлым рақымды болсаңыз не ғұрлым кешірімді болсаңыз құдайға сонша жақынсыз Не ғұрлым қатал қатыгез жауыз болсаңыз соншалық құдайдан алыссыз бізде қоңырау бар ассалаумағалейкум алло уаалейкум салам, келіңіз алло айтыңыз ораза қабыл болсын а ерке сізбен сөйлесуіме өте қуаныштымын ыыы атым мұрат қарсыбайұлы мұрат болады жақсы сарыағаш ауданынан хабарласып тұрмын менің ыыы деген сұрағым бес баласы құдай берген бес баласағам бар соның бәрін атын айтып қойғанмыз аттарын енді бір хадисті естіп қалдым сол бір хадисте азан айтып атын қойғаннан кейін ықылас сүресін арқасынан он бір рет оқыса сол жерде болашағында баламның зиналыққа бармауын дұрыс жолда болуын туралы мхм білгім келеді өте жақсы дұрыс нәрсе азан шақырып ат қою бұл шариғи халқымыздың жақсы бір дәстүрі айналайын жаңа сөздің басында айттым аты бір бөлек азан шақыру ол өзінше жақсы нәрсе бірақ көп жағдайда біздің ата аналар жақсы ат қоюмен азан шақырумен тоқтап қалады енді үшінші мінде, міндет бар екінші міндет бар ол жақсы тәлім тәрбие беру алтыным әке дүние табушы емессің сен біз ер адам дүниеден өтіп кетсек те біздің балаларымыз өмір сүре береді мемлекет бар жомарттар бар ағайым бар қазақ бар ел бар аштан өлмейміз біз бірақ әке дүниемен емес киіммен емес қымбат қымбат нәрселерді алып берумен әке емессіз сіз тәрбие берумен әкесісіз мейірімділікпен сол жақсы баланы қалыптастырушы әкесіз солай болыңыздар сіз бір жігіт айтады менің оған уақытым жоқ мен дүние табумен айналысып жатырмын дейді сіз банкоматтан ақша алатын банкоматтан қай жерің артық қашанғы ақша бересің бір күні таусылады бір күні қуатын кетеді сол кезде сізді есіктің алдына шығарып қояды сол үшін ардақтым және барша мұсылмандар балаларыңызға жақсы тәлім тәрбие беріңіздер берердің алдында бірінші өзіңізде бар ма сол тәрбие сол сауалды өзіңізге қойыңыз мен қандаймын балам сондай болады деп есептеңіз сіз балаңыздың алдында патшаның алдында жүргендей сезіңіз президентіміздің алдында жүргендей баланың алдында жүрсеңіз балаңыз сізге қарап тәрбие алады ағаш ағаштан рең алады бала әкеден тәлім алады дейді сондықтан дүниедегі ең құрметті сіз әке болсаңыз атын күшті қойдыңыз тамаша азанын шақырдыңыз сіз айтқан сүрелерді қайта қайта оқыдыңыз көп сол сүремен шектеліп қалмаңыз сол сүрені өмірге кіргізіңіз Сұра бізде телефон қоңырау бар екен тағы да ассалаумағалейкум уағалейкум ассалам тыңдап тұрмын сауалыңызды айтыңыз уағалейкум ассалам ораза қабыл болсын баршамыздыкі менің атым есімім азамат жақсы аумин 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 телевизордың дауысын сәл басып қойыңыз бас ана телевизордың дауысы одан кейін сұрағым ә менің өзіңізге тәшпи аударуға бола ма мхм түсінікті осы ғой сауал жоқ одан кейін тағы да әке қалай тәшпи аударуға болады бола ма қалай жақсы дүниеден өткен адамға сауапты көп жасау біз бұйырғанбыз ол ас береміз мал соямыз қайырлы амал жасаймыз жетім жесірге қайырлы боламыз тіпті көшеде жатқан тасты алып тастасаңыз да атанаңызға сауап барады мінезіңіз жақсы болса да тақырыбымыздың өзі сол ішкі дүниеңіз жақсы болса атанаңызға сөзсіз сауап баратын біліңіз өйткені кімнің баласысың дегенде Бәленбайдың баласы бол деп салауат айтады ал енді тәшбих аудару тәшбих аударудың тәшпихтың сүннет болады аудару бірақ оның саны оның орны бидағатқа айланып кетеді бізде яғни yani, бір санға байламаймыз намаздан кейін ғана отыз үш рет одан кейін отыз үш рет субханалла альхамдулия аллаху акбар деп айтамыз бұл сүннетпен бізге бекітілген дүние бұны жасаймыз намаздан кейін жақсы амал бірақ басқа уақытта қол бос кезде тәспі тартып отырсаңыз бұның сауабын бағыштай бересіз және оны және оны белгілі бір санға байламай тарта беріңіз алла сауаптан жазсын тағы да қоңырау бар екен ассалаумағалейкум Ө, жақсы қазір қосыла жатар үзіліп кеткен екен ұл мен қыздың арасында достық болады ма ұл мен қыздың арасында ә, араласу болуы мүмкін белгілі дәрежеде достықтың шекарасы болуы мүмкін бірақ ол достық кәдімгі ұл мен ұл сияқты достыққа өтпеуі керек өйткені қыз бала сіздің достығыңыз ұл баланың достығын түсінбеуі мүмкін мәмілесі араласуы қыз қызбен ұл ұлмен дос болғаны әлдеқайда жақсы бірақ бірге оқығаннан кейін ортақ бір қоғамда өмір сүргеннен кейін белгілі бір дәрежеде араласу бізде сөзсіз болады демек бүгінгі тақырып сіз өзіңізді қаншалықты жақсы екеніңіздің білгіңіз келсе құдайдың алдында мінезіңізге қараңыз солай дедік енді қараңыз мінез оразада керек екен оразада уақыты жетіп сабырлыққа үйретеді намаз оқисыз ол жақсылыққа үйретеді мінезіңізді тәрбиелеуге үйретеді ал енді сіз құлшылықтың барлығын жасаңыз бірақ сіздің мінезіңізден көршіңіз ағайыныңыз бауырыңыз жақындарыңыз қиналса олар жапа шексе сіздің құлшылығыңыз кімге керек болады сол үшін шығар ардақты пайғамбарымыз біздің баршамызға үлгі болатын хадисті айтты ата бабамыз сол жолды ұстады ең жақсы адам кім дегенде қолыменен және тіліменен біреуге зияндық жасамаған адам деді сол үшін ардақты мұсылмандар ораза сізді мінез тәрбиелеуге алып келсін осы ора... діннің дәрежесін имандылықтың дәрежесін адамның дәрежесін көтеретін нәрсе құлшылық емес мінез көтереді тәлім тәрбие көтереді ардақтылар құлшылық ол сенің жеке шаруаң намаз ол парыз зайын өзіңнің жеке басың құлшылығы бірақ сіздің мінезіңіз ол қоғамға керек ол ортаға керек ол қасыңыздағы адамдар сізден жапа шегуі мүмкін немесе пайда көруі мүмкін сондықтан мына индонезия деген мемлекет бар мұсылман әлемінің ішіндегі ең ірі мұсылман мемлекет саналады осы индонезия мемлекеті мұсылман болуының бірінші себебі мінез екен өйткені дінді үйреткен сахабалар келіп табииндер келіп дін үйреткенде дін миссионерлер келіп сол үйрете бастаған кезде бұлар қараса мінездері байыпты сондай бахадыр қуатты кісілер сондай бияз екен сонда қарап егер бұлардың мінезі осы болса өмірде де онда бұлардың айтқаны ақиқат екен деп соның артынан лесек кете барған ал біздің кейбір кезде мінезімізді көргенде біздің апайлар әйел ой болып, бетім ай мұсылманың осы боса деп діннен безетіні бар қазақ жақсы айтқан сөз бар жылы жылы сөйлесең яғни жақсы мінез көрсетсең жылан інінен шығады қатты қатты сөйлесең мұсылман діннен шығады деген сондықтан мінезді дінге шақырудың өзінде де отбасында да әйел кісіде де ер адамда да мінездің болуы өт игі ә, көркем мінезді болуы бұл ұлы нәрсеге баланады енді ұятты көтерген нәрсе мінез адамның діннің көтерілген нәрсесі ол қарапайымдылығы ол мінезі сондықтан осы ораза сізбен біздің мінезімізді кемелдендірсін құлшылықтарыңыз қабыл болсын осы ұлы күндердегі тілектеріңіз қабыл болып алла бақытты күндерімізді молынан етсін ертең кездескенше бірге болыңыздар жібек жолы арнасымен ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа